Армысыздар, эфирде компания жаңалықтары. Өз саласындағы көшбасшы компаниялар ұлттық чемпиондар тізіміне енді. Естеріңізге салайық, елбасының тапсырмасына сай, Бәйтерек холдингі шетелдік мамандарды тарта отырып, өз ісінде ең үздік мекемелерді анықтады. Нәтижесінде 300 қатысушының ішінен 28 ғана компания іріктеліп алынды. Бұл жобаның мақсаты келер жылы еліміздегі экономиканың өсуін қамтамасыз етуге түрткі болу. Қазақстанның нарықтық экономикасының 28 көшбасшысы елімізде мекемелердің дамуына үлгі болып табылады. Оның ішінде 7 өндіріс орнын чемпион деп атауға болады. Осы мекемелер ұлттық чемпиондар жобасының аясында даму жөнінен жоғарырақ көрінді. Осындай компаниялардың арасында май және сүт өнімдерін өндіруші, машина құрастыру, кондитерлік фабрикалар және құрылыс материалдарын шығаратын зауыттар бар. Дәл осы мекемелер үшін Бәйтерек холдингінде сырттан келген сарапшылармен бірге 100 бизнес бастама әзірленген болатын. Холдинг басшылығының сөзінше, ұлттық чемпиондар пилоттық жобасы ең әуелі қазақстандық сәтті жүзеге асқан брендтерге негізделген. Басты мақсат сыртқа танылып, ел экономикасының өсуіне қолдау көрсету. Сарапшылардың санауы бойынша чемпиондар бағдарламасын іске асыру 5000 жаңа жұмыс орнын ашуға ықпал етпек. Хочу сказать, что в целом 32. Олар жылына 340 миллиард теңгенің өнімін өндіреді. Шығаратын тауарларының 14%-ын мекемелер экспорттайды. 14%-ы ол шамамен 45 миллиард теңге деген сөз. Және осы арқылы 23 мың адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Осы бағдарлама одан әрі қарай өндірісті ұлғайтуға негізделген. Сол арқылы экспорт көлемін арттыру көзделген. Осы ой дұрыс жүзеге асырылса, салық түсіп, адамдар жұмыспен қамтамасыз етіледі. Ал компаниялар одақ аясында көшбасшы болуға мүмкіндіктері болады. Естеріңізге салайық, осындай бағдарламаны әзірлеуге қатысты елбасы тапсырма берген болатын. Бағдарлама ағымдағы жылдың көктемінде іске асырыла бастады. Давно говорили о том, что надо запустить инициативу «Национальные чемпионы» для поддержки компаний лидеров среднего бизнеса. Надо, чтобы они светились, как делали это в Южной Корее. В Samsung, и все они вышли тогда. LG и все эти компании. Тогда они воспитали. Вот эта задача очень важная для нас. Они будут тянуть. Через них мы будем вытягивать экономику. Там будет создаваться малый бизнес вокруг. Вот важный вопрос. Для них должны быть разработаны пакеты мер, финансовые, методологические поддержки и зарубежного опыта. Осындай компанияларды қолдау құралдары келесідей. Тікелей және банк арқылы несиелеу, лизингтік келісімдерді несиелеу және оларды кепілдендіру, пайыздық мөлшерлемелерді субсидиялау. Сонымен қатар, инновациялар үшін гранттарды беру бар. Консалтингке қатысты Бәйтерек холдингінде тәжірибе жүзінде семинарлар өткізіліп жатыр. Онда халықаралық құжаттар талқыланады және сараптамалық мәліметтер ұсынылады. Сондай-ақ, мемлекеттік органдармен жұмыс істеу бойынша көмек беріліп жатыр. Халықаралық кеңесшілердің бағалауы бойынша ұлттық чемпиондар жобасына қатысып жатқан компаниялардың пайдасы 2018 жылға қарай 170 миллиард теңгені құрайды. Ал экспорт 35 миллиардқа артады. Ал импорттық тауарлар құны 66 миллиардқа отандық өнімдермен алмасады. Ал ішкі жалпы өнімге үлес 81 миллиард теңге болмақ. Мұнан бөлек 24 миллиардқа салықтық түсімдер өседі. Мы безусловно надеемся на то, что біздің жұмысымыз импорттық өнімдерді алмастыруға көмектесетініне сеніммен қараймыз. Осы ретте әлде жұмысымызды жетілдіретін тұстарымыз бар. Бізде сыртқы нарыққа шығу үшін талпынамыз, алайда ішкі нарықта әлі жұмыс өте көп. Должна сказать, что даже в пределах Казахстана работы еще очень много. Жалпы алғанда бағдарламаға 5 құрылыс өндірісіндегі мекеме, 7 машина құрастыру және 16 азық-түлік өнеркәсібіндегі компаниялар қатысады. Енді ортақ еуразиялық экономикалық одақ нарығына шығумен қатар, дүниежүзілік сауда ұйымы нарығына да кіруге қатысты жаңа мақсат қойылып отыр. Айта кетейік, ұлттық чемпиондар бағдарламасы шикізаттық емес, толық өнім өңдеп шығаратын компанияларды қолдауға бағытталған. Бәйтерек холдингі жүзеге асырып жатқан бұл жобаның түп төркіні Малайзия елінің үлгісі бойынша жасалды. Осымен хабарымыз тәмам. Біз корпоративтік сектордағы жаңалықтарды үнемі бақылаудамыз. 24 кезе арнасымен бірге болыңыздар.